10-ші қазан Қазақстан кәсіподақтары күні. Кәсіби мейрам қарсаңында қаламыздың бірқатар кәсіпорындық ұйымдарында алғыс хаттар мен төсбелгілер табысталды. Кәсіподақ арқашан жұмыс істейтін халықтың еңбек және әлеуметтік экономикалық аспектілерін қорғайтын ұйым. Қызметкерлердің мүдделерін қорғау, құқықтарының сақталуын қоғамдық түрде бақылау, еңбек қауіпсіздігі және жанжалдарды шешу – бұл ұйымның басты міндеті. Кәсіподақ еңбек адамының құқығын қорғау, оның лайықты тұрмыс сапасы мен жұмыс жағдайын қамтамасыз ету жолында мәртебелі миссия атқаратын аса маңызды заманауи қоғамдық институттың бірі. Кездесуде облыс әкімінің орынбасары Ерболат Ыбырайханов барша қызметкерлерді мерекелерімен құттықтап, олардың қоғамдағы рөліне айрықша тоқталды. Мерекелерімен құттықтап арнайы сый-сияпат табыстады. Кәсіподақ мүшелері облысымыздың барлық дерлік саласында еңбек етіп келеді. Сіздердің басты мақсаттарыңыз еңбек адамының әлеуметтік-экономикалық мүдделерін қорғап, лайықты еңбек жағдайларын қалыптастыру. Сол арқылы еңбекті Қазақстан қоғамының негізгі құндылығы ретінде дәріптеу. Жергілікті атқарушы билік әлеуметтік әріптестік қағидаттарын сақтай келе, кәсіподақтар және жұмыс берушілер өкілдерімен бірлесе өңірдегі өзекті мәселелерді шешуде жемісті жұмыс атқарып келеді.